бұрынғыдай емес, Сағат Ыдырысов бүгінгі ойынның бас қазысы. Сағат Ыдырысовқа Ержан Әлиқұлов пен Максим Субботин көмектеседі. Төртінші қорғау төреуші Саят Асылбек Асан. Сол апталда қорғаушы 22-ші Мирас Жақсымбетов, ал оң қанатта 20-ші нөмірде Арсен Әшірбек ойнайды. Жартылай қорғаныста 5-ші команда капитаны Ерасыл Келімжай, 6-шы нөмірлі Яс Леспек және 8-ші нөмірлі қазір енді бұрыштаманы қонақтар орындамақ. Димаш Серікұлдың алдында. Серікұлдан пас, баспен соққы және бұл гол. Абзал Мұхамбетжанов. Міне, шабуылшыдан тағы бір керемет гол. Абзал маусымның соңын міне өте сәтті өткізіп жатыр. Қателесті және қарында шабуыл. Димаш Серікұлы Абзалға көмектессе енді. Абзал бұл жерде соққының қақпашы қайтарды. Пас беріп бір орында тұрып қалған бұл жерде Абзал Мұхамбетжанның қателігі. Баспен соққы, гол! Есептен есті, құрметті көрермен. Бірде бір оңаттан пас және шабуылшы соққыға мүмкіндік тауып қақпаға тура доп бағытталды. Ақтөбе шабуыл жалғастыруға болады. Өмірзақов, жақсы пас. Қазір Мирас екінші сарыға ұстап қалуы мүмкін. Иә, бұл жерде Тараз ойыншысы алаңнан қуылуы мүмкін. Иә, ауттан допты ойнап болсаң деп жатқан кезде Мирас кедергі жасады, сол себепті де міне екінші сарыға ұстап. Иә, жалпы Мирасқа бізде отырып. Мен қауіпті жағдай, соққы және бұл жеңісті гол болуы мүмкін. Есеп 2-1, Ақтөбе алға шықты. Тамаша соққы. Және осылайша Кекпаевтың голы Ақтөбені алға шығарып отыр. 2-1, құрметті көрермен, Ақтөбе жастар командасы міне жеңісті жылға кетуге жақын. Матч негізі уақыт аяқталуына 1 минуттан аз қалды. Ақтөбе жастар шабуылы қауіпті болуы мүмкін. Ал бұл жерде пенальти бар ма? Жоқ, соққы Стас қайтарды. Бұл бұрыштама. Иә, төрешінің сырғынсыз пенальти болуы мүмкін. Ақтөбе ойыншыларының ойынша. Лесбек. Ерасыл Келімжайда доп. Сонымен Димаш Серікұлы оң қанат қарай асырды. Тура жетіп отыр. Шабуыл айбалаңына доп жетті. Соққа және бол гол! Гол, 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 гол! Дамир Сыдық. Матч соңында есепті теңестірді Тараз. 10 ойыншымен өнер көрсетсе де міне гол соғалды. Тамаша. Есеп 2-2. Оң қанатқа Сыдық тарапына пас. Сонымен Ұқпей Хайтмұратов. Алмалыпқа Уманияс бірінші жетті. Уманиясовтың қателігі күш таусылған секілді ода. Және Өмірзақов соққы, бірақ қақпашы қайтарды. Тараз тіпті үшінші гол соғып үш ойыншыға жақын болды. Және осылайша құрметті көрермен бізде матч аяқталды. Аса тартысты кездесу. Алғашқы болып Тараз есепті ашты. Абзал Мұхамбетжанов гол соқты, сосын Мирас Уманиязов
разбасын тегестерді бірінші таймда, кейін екінші сарғазды алып Мирас Жақсымбетов алаңнан қолды, сосын Ақтөбе күш қосып, Кекпаев алаң иелерін алға шығарды, және матч соңында Данир Сыдық